Эфирде Республикалык радиодун ногой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы юлдаштар. Заман сөйлөө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз, от сауыты жок болсо, кавгасы да онун жок деп аталган биздин радио берүүбүздө. Ата-аналар, кичкий сабилериңиз менен кыдырып чыккан заманда балаларга шаша жолду калай өтпөгө керек акында айтпага мутпаңыз. Бөтөн де жолдун янында яде жогарга илинип турган светофордун кайды маанеде ол толтуратаган акында билдирсеңиз ол да ийги болар. Бала кичкенен ал билмеге керек. Жалгыз өзү шаша жолду өтүү ол онун жашауына үйкөн кауфлуу кандыреди. Жолдун аргы жагында өтпөгө болады. Светофордун асылды шырагы янган шакта. Жолду кайерде болса со жерден өтүп болмайды. Жолдун жолак болгон жеринен өтпөгө тийиштилер. Кешки уакытта баалардын үстүндө яде аркасына илинген артпагында жарык шагылысуу келиштирмелери, света отражательдери болмоо керек. Сол келиштирмелер көлүк айдаушуга эректен инсанды көрмөгө себеп этеди. Баалы ата-аналар, балаларыңызга шаша жолду өтүү эм жүрүү үстүндө дайым аңлатып үйрөтүп туруңуз. Баары айтылган жосукларды толтурсаңыз, жол бали казасы сизден эрек болар деп билемиз, деп билдиреди. Хабл ОГИБДДдин кулукчулары. Сөйлө тыңлаңыз, биздин белгилүү жазуучубуз Фазил Абдужалиловдун Яткан жери мамыктан болсун, Атадын улу деген повестин бир үзүктү. Жерине кум карыскан кең даңгылдын ортосуна жүнү кыркылган койдой болуп, бир жалаңаш төбө шоңкайган. Өзүнүн бауырлары менен үстү куршанга түшкөндөй, шоңкур-шоңкур болуп казгышланган. Төбөдүн касынан көп жүргөндөн болартагы таман бузулган бир бурмалы жол озуп кетеди. Сол жолдун үстү менен эрекке созулуп, козголатаган маршевой батальонунун ишинде Бектемир менен Муса экөөлөр да барадылар. Көк таптаза, күн кайда ысы эм тунчук. Төгөрөк жакта шөптүн басы кыймылдамайды. Табият таман мойкан яндай тырс үндөмөй тынган. Так адамлардын аякларынын сырп-сырп эткенлери баскын чыгып эстиледи. Бектемир ысылыктан кыйналса да, төбөдүн йыртык-йыртык яраларына карай берип, ишинен уянады. Акуп болуп акуп туул, биреулер каретип казанга да сумайды. Яраби не зат экен булар? Яде топлардын ядролары менен миналар казылганма экендер? Оллахи солай да болар. Сонун арасында бирден Бектемирдин көзүнө муну туура калтыратып таслап бир ауыр зат илинди. Төбөдүн төмөн бетинде шоңкурлардын биреунун туура аузунда кайдыйда бир адамдын тобугунан алып үзүлгөн аягы табан бетинен аударылып жатыр эди. Эне куба-куба болуп тыртайган бармаклар да көрүнөдүлөр. Бектемир огуп алды да бери бурулду, эм артын сыра үндөмөй Мусаны түртүп, ана шоңкурдун касында ана караш Муса деди. Көрүп кутулганан кардаш, деди Муса, адамдын аягы, сен аны коюп шоңкурдун бир аз ана бетине караш. Бектемир тег аран бурулуп карады. Онда күнгө күйүп саргайган, эм өзү де тарамыстай таралган маштак өлөнлүктүн ичинде коллары терей бир өлү немес жатыр эди. Бектемир ауыр козголоп, тери шыбырып турган маңлайын колуман сүрттү, соң яны ауырган билдирип, "Неге көмген жок экендер?" деди. "Шири берсин налет" деп ашуланды бирден Муса. "Көрмейсиң эмес?" деди.
Кимине караш? Ай, мен биздикидей көрүп, аяп ятыр эдим, деп Бектемир колун сылкты. Түнөгүн булайда биздикилер катты согусуп, неместерди кууган дейдилер. Кайдан билесиңдер? Багана привалда старшина айтыат эди. Эне фашисттердин окопларда көрөсүңбү? Кавга дегеннин кара юзун Бектемирдин көргөнү эне сондай сүрөт болду. Маршевой батальондун ичинде фронтка келгенлерин соң Мусады дивизиядын штабындагы радио заводта калдырдылар. А Бектемирди сол дивизиядын полкларынын биреуине радист этип бердилер. Полктун позициясы Сталинадын Кунбатар бетиндеги Гавриловка деген селодун районунда эди. Согуш токтомстан кечеси күндүзү баратаган эди. Неместер адамдар беттенде, техника беттенде, некадер икон жоюмлар эте таганларына карамай, кутурган жандылардай алдыга умтулдулар. Полк ауыр согуш бардырып, акырын-акырынан артка таяды. 2 күн согусканнан соң мине олар Гавриловкада да калдырды. Энди онун позициясы Сталинадан 1.30 километрден. Бүгүн топлар мен аткышлай турганлары болмаса, немесер үйлү дейим артык белсиндик көрсөтпөйдүлөр. Тап үйлү ава олар яны кутурган атака эттилер. Атакалары ал энди тамам ютлугат деген заманда олар согушка танк киргизтилер. Рота кадер болуп танкларга яңы пехота қосылған күн бізікілерді сығып бастады. Бектемир өзінің ПК-6 радиостанциясынан полктың командирінің команда пунктінде отырған. Қай заман оның телеграф ашқышын қан яудырып тықылдауын дивизияның штабыман байланысайық болып шалса атағаны. Болған үшін бір мәнеде шықпайды. Эфирде дүния станциясы таласады. Ама Бектемирге керек пазывной бір де естілмейді. Тыста бір ерде өлшу мен телефонның теледі үзілген. Топтың яды минадың ядрасы үзген болса ярайды. Оны түзөтпеге жиберилген телефонист неге эсе де кай заманнан бери артына кайтпайды. Эм телефон сол үндөмөй тагана мен үндөмөй турадым. А передовойда немесер бектен бек сыга береди. Мине биринчи батальондун связной да келди. Батальон от тилейди. А полктун командиринде артык артиллерия жок. Дивизиядан тилегеди, ама оны мен мине байланышта жок. Полктын командири подполковник Савельев ашуланган незат этегин билмей тар землянканын ишинде ары бери кезинеди. Бирден Бектемирдин касында катып токтоду. Кой сол биреу хайырсыз ашкышыңды деп кекирди. Давай микрофонга кош, биринчиде тап тез болуп. Бектемир сол сәтле станциясын микрофонға келістірді, эм біраз ізлестіріп қарағаннан соң трубкады подполковникке тұтты. Елдас подполковник, аппаратта бірінші. Подполковник қолына алған трубкадан «Әлді білдіріңіз» деген дауас есілді. «Білдіремен, Елдас, бірінші» деді Савельев. Дошпан бізім оң қанатымыздан күші сығады. Сөйле соғысқа 3 танкты кіргеннер. Соғысамыз, Елдас, бірінші. Әші, тек сіз беттен ауыр артиллериядың ярдамы керек еді. Да-да, 12-14 квадраттың түп бетіне соқсынлар, болсын. Бір тақиқалардан соң арт беттен келіп, землянканың үстінен ауыр сылдайтаған ядралар ұшып асладылар. Ысылдаулардың артынан олардың немесілер бетте арты-артынан ярылғанлары да естілді. «Так-так, естесіме, радис», деп подполковник яқыларын юқалай беріп қуынақ юзденді. «Так-так, дүмі жіліңіз, егітлер». Соның арасында бірден ер сыңгілдетіп кетті, ем артын сыра землянканың табанынан бір юан өзі де ши тартты, қайрылып үшке опырады да, ұшыман барып тура радиостанцияға соғылды. Радиостанция атын тұяғының астында түскен бақадай тек ұқылдай қалды. Бектемир де нәсіпке ян сезбесімен янна ауа қалды. Ол болмаған болса, тартты оның да басын ян шайғыды. «Проклятие» деп сөгінді подполковник, тісілерінің қыршылдатты. Етіспей тұрғаны да сол еді. Құлықтар теренге соғып асласа, капелес опырап келе таған. Тартпыдың анадай зарар еткені де бір болды. Бірден землянкаға топтай тымалап, өзінің де көзлері құтығынан шықпаға тұрғандай болып, әрден әресі кіріп келді. «Танклар, танклар келеатыр» деп апаты қашып қышқырды.
Подполковник мұның яғасынан алып сілкішледі. Басыңа қан яуғанда неге қышқырасың ды? Қайырды танклер, деп сұрады. Ординарес қорқаннан саулай кеудесі қалтырап, қолман тысқа көрсетті. Анда землянка қарап келеділер. Не шеуді? Көп. Подполковник красноармейцті әрі ете берді, тысқа шапты. Оның артынан қолына граната алып, бектемерді шапты. Яс ян-яғына қаранып, біраз тұрды да, соңында ол гранатада алып, тысқа атылды. Подполковник оның артынан бектемер, бектемердің артынан ординарес, траншеядың әшімен біраз бардылар, соң басларын бруствердің тасасына ясырып тоқтадылар. Танкты бұлар сол сәттілей көрділер. Ол тобы ман, екі пулеметі ман атқышлап, ақырын бері қозғалып келеді. Міне оға бір 40-45 метр қалды. Бектемір қолындағы гранатадың сабын бармақлары ауырғашай қысады. Бруствердің алдында дотлардың ядраларынан қалған шоңқырлар бар еді. Подполковник бірден бруствердің ана аяғына ауды да, елісіп барып, шоңқырларын біреуіне атылды. Көз қағып алғанның арасында мұның қасына барып бектемірді ятты. Подполковник үндемеді, тек оға көп юқламағаннан қызарған көзлерімен қарап алды. Танк юқлай береді. Оның шынжынларының салтыр-сұлтыр еткені де естіледі. Подполковник бектемірге яне бір қарап алды да, қолларын алдыға таслап, шоңқырлардан шаяқ болды. Ама бектемір оны сылады да, қарлыққан давазыман, «Тоқтаңыз, елдас подполковник, мен барайым», деді. «Сіз танктың артындағы көрінетаған яйауларды атқышлаңыз». Подполковник сөз айтпаға да етіспеді. Бектемір ермен бір болып, елісіп алдыға юнеді. Ядралар мұның төгірегінде қомның кішке фонтанларын борқылдатып басладылар. Ама бектемір оларға қарамайды, тап көргенде етпей болар. Оның бар болған есі, юқлай бере таған танкта. Ерді көкті сіңкілдетіп, құлақты тұндырып келеді танк. Өзі де сау дүниеде етіп ермеге әзірленген әздәдей. Бектемір нәсібіне алдыда расқан бір терен шоңқырға атылды. Атылғаны да бір болды, танк мұның тура қасында дағырдағанындай болды. Бектемір оның екі алды тегіржіклерінің арасын көре қалды. Қолын артынан керіп алып, гранатады бұлақтырды, ем өзі де сол сәтлей шоңқырлардың төбіне басылды. Секунды, ем ақыр заман айландырып, ерсін тілдеді. Бектемірді бір зат алып көтеріп, қайтара орна таслады. Таслағанда да ішін құйып, дүрсілдетіп салды. Төгірек яқ тыптынық болды. Тарсылдау да жоқ, тырсылдау да жоқ, дүния түтінге толған. Тарқап басылған түтіннің арасынан бектемір қимылдамай қатып қалған танкты көрді. Тоқташ, тоқташ, танктың үсті қапқаша ашылып, біреулер жерге қатқилар. Нау немістер екендер, асықпай тұрыңыз. Бектемір ян-ме-ян автоматын сермеп алып, оның атылғанын да естпей, еңкейіп-еңкейіп әрі қашатаған немістерге атқышлады. Міне олардың біреуі сүрініп кетіп жығылды. Ені екіншісі де бір әлемет етіп шоршыды, дүректей ауып ерге жығылды. Ана қалған біреуі топырақ пен түтіннің арасынан ясырынып кетті. Ама бектемір қайда кімге ататаған өзде білмей ата берді. Соның арасында мұның арқасына біреу қолын салды. Бектемір сескеніп кетіп қараса, оның қасында болғаны құмға батып, подполковник жатыр еді. Подполковник бектемірді сілкішлеп, ем қолыман тұтпетке көрсетіп, бір затлар айтады. Ама бектемір оның ерінлерінің тез-тез ебірдағанларын көргені болмаса, бір зат тестейді. «Да ты, кажется, контужен, богатырь мой», деп аңлады енді подполковник. Ем қолын өзінің құлағына салып, бектемірге көрсетті. «Еспейсіңе?» «Бір затта еспеймен, елдас подполковник, басында ярылады», деді бектемір, шекелерінің қолларыман сығып. «Юргюр Муратов», деді подполковник, «немістердің атакасын ялпайттық. Ене ана танкты да сен ялпайтқасын, юр землянкаға юр». Бұлар яне траншеяға қайтып келгенлерінде, оның түбінде өліп ятқан әрден әрецті көрділер. Ядра оның тура маңлайына тигенеді.
Айыплы болған болсам кешір мені, Чернов деп батпалковник өлген красноармейсіні қасында фуражкасын шешті. Бек Тимирді пилоткасын шешті. Егіт яс еді, деді соң батпалковник сөзін зас етпейтаған Бек Тимирге айтып. Тек юықта танкты көріп, біраз қорқты завалы. Ол болмаса бей егіт байец еді. Көндірмей керек. Сол күннің кешесінде полк жоғардан приказ түсіп, тағы да артына тайды ен 1-30 километрлер қадыр ер келіп, яңы позицияда орынласты. Бәлі елдасылар, сөйлесіз тыңладыңыз, Фазил Абдужалиловтың «Ятқан ері мамықтан болсын, атадың ұлы» деген повестен бір үзікті. Бәлі ұлысылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.